Статистика бойынша әлемде 1000 адамның біреуі бизнес бастауға тәуекел етеді екен. Ал өздеріңіз білесіздер, тәуекелдің түбі жел қайық өтесінде шығасың. Мен Бибігүл Нысанбай, эфирде іскер, және бүгінгі тақырып кейтеринг саласы. Бұл кейтеринг қандай бизнес? Нені білу керек? Қандай қателіктерге ұрынбау керек? Осы туралы біз Силкой кейтеринг компаниясының директоры Жантөре Антамасовпен сұхбаттасатын боламыз. Жантөре, біздің бағдарламамызға келісім беріп, уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Сіздің компанияның Қазақстан нарығында 4 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан білеміз. Бұл әрине біреу үшін аз уақыт, біреуге көп болуы мүмкін дегенмен де тәжірибе ол тәжірибе. Сіз көрген тәжірибені екінші адам білмеуі мүмкін. Әркімнің өзінің мысалы бар, әркімнің тәжірибесі бар. Неше өзіңіздің ақыл кеңесіңізбен, ой тәжірибеңізбен бөлісет деген сенімдеміз. Әрине. Неше бүгінгі сұхбатты мынадай сұрақтан бастағым келеді. Осы 4 жылда қандай жетістікке жетті компания? Ең біріншіден жетістіктің ең басты, ең осындай бір несі деп ойлайтыным, ол манағы президентке, біздің елбасымызға қызмет көрсеттім сол кісіге. Екіншіден манағыдай әлі ердеден келеді, бізге манағы жұлдыздар келеді, танымал кісілер келген соларға қызмет көрсетеміз. Сол енді ең үлкен жетістік деп соны ойлаймын. 4 жылдың бойының ішінде өте көп адамдарға біз қызмет көрсеттік, көп үлкен-үлкен компанияларға қызмет көрсеттік. Біздің қазақстандық болсын, шетелдік болсын, посольстволар болсын, соларға көп қызмет көрсеттік. Жалпы премиум сегментке қызмет ететіндеріңіз? Негізі иә. Бұл нарықтың талабы әлде сіз берген, сіз қойған шарт па? Нарықтың талабы естеймін, себебі сұраныс болды. Иә, себебі көп жерде банағыдай өздерің көресіздер, көп жерде съемкалар болады, көп жерде жұлдыздар келеді. Сол кезде ешкім оларды тамақ ішеді деп көп ойламайды. Себебі съемка кезінде немесе олар өлең айтады, немесе ән айтады, немесе бір жиналыстар болады, содан кейін съемка бітеді и ешкім оны білмейді. Сол уақытта біз уже тамақпен соларға қызмет көрсетеміз, қамтамасыз етеміз. Біз көптеген ресторандарға, көптеген манағыдай кафе болсын, не болсын, сол жерге өзіміздің официанттарымызды береміз, поварларды береміз, администраторларды береміз. Себебі біздің Қазақстан әлі оған дайын емес, сервис жағына дайын емес, сондықтан біз өзімізде көп жерге шетелге барып, қасымызда көршілер Ресейге барып, соның бәрін үйреніп, келіп, осында өзіміздің манағыдай жұмысшыларымызға үйретіп, соларға ары қарай кафелерге, ресторандарға соны көмектесіп, тауып беруіне көмектесеміз. Солар үйретуіне. Сізді енді хабарға шақырмас бұрын, сіздің қызмет жолыңызбен, еңбек жолыңызбен таныстық, иә? Сіз 16 жасыңыздан бастап белгілі мейрамханада жұмыс істеп, сатыдан қызметіңізді көтеріп, сол салада тәжірибе жинақтағаныңыз білеміз. Дегенмен де, мынау елордаға көшіп келгеннен кейін сіз өз ісіңізді бастаймын деп шештіңіз, иә? Әсіресе кейтеринг саласында. Әлбетте, Жантөре, өзіңіз білесіз, бизнестің 1000 түрі бар. Бірақ сіз дәл осы кейтеринг саласын таңдадыңыз, неліктен? Бұл салаға қызығушылық болды. Банаға өзіңіз айтып кеттіңіз, 16 жасынан бастап сол жақтан бастадым. Осы ресторан саласынан бастадым. Кейтеринг ол біріншіден өзім үшін өте бір жаңа бір продукт болды өзім үшін. Мен оны көп былай жаңа тек енді дұрыстап түсініп жатырмын. Кейтеринг дейтін ол дейтін банаға шетелде көп дамыған сервис. Біздің Қазақстанға енді келіп жатыр. Соның бері негізі ресторанның бизнестен басталады. Ресторанның бизнесін ары қарай кетеді, банағыда бөліне береді деген сияқты. Мен үшін, мені итерген соған банағы нағашы апам. Нағашы апам осындай жерде қызмет көрсетеді, сондай тәуелсіз сарай. Сізге идея берген? Идея берген сол кісі, иә. Сол кісі мен ақылдасып, ол кісі өзі негізі бизнес жағынан жұмыс істеп көрген кісі. Сондықтан сол маған идеяны берді, сол идея жайлы банағы кейтеринг жайлы көп оқып,
көп қарап, видеоларды қарап, материалдарды қарап, оқып, сол жағынан дамуым. Идея келіп түсті сізге. Одан кейін бизнес жоспар жасау, қаражат жинау деген процестер болды ғой. Солай ма? Әлде бизнес жоспарсыз, қаражатсыз бастай беруге бола ма бұл кәсіпті? Бұл өмірде қаражатсыз ештеңе болмайды. Себебі бір демеден негізі басталады. Енді бір көп емес, бір кішігірім қаржы болды. Манағыдай осылай жайып отырып шай ішуден басталды. Көп жерде манағыдай сөмкелер болсын, көбі манағыдай айтқандай жиналыстар болған кезде көп адамдар шай сұрайды, печенье там не айналысы. Әңгіменің орталарында осылай шай ішіп отырғанды қалағасын, біз соны содан бастадық негізі. Шай беруден, сондықтан содан ары қарай уже ақша тапқан сайын, көп заказдар болған сайын уже манағыдай тамақ беріп бастадық. Одан кейін үлкен-үлкен мероприятиялар, банағыдай үлкен-үлкен мероприятиялар ұйымдастырып бастадық. Негізі менің ойымша біздің қазақтар, Қазақстан бүкілі әлі кейтерингтің енді бастап түсініп жатыр. Мен ойлаймын, бір 5-10 жылдан кейін ол сала уже банағыдай үлкен сұраныс болады деп ойлаймын. Сол салаға. Дамый түсет, бәсекелестік арта түсет. Осы бәсекелестемекші, осы кішкене ғана Астананың өзінде бәсекелестік жоқ емес бар. Бәсекелестеріңізден сізді артық ететін, сізді айрықша ерекше ететін, қандай қасиеттеріңіз, қандай қызметтеріңіз? Сол туралы айтыңыз. 3000 адамға дейін тамақ пен қызмет бере аламыз. Себебі көп компанияларда ондай шай беретін посуда, тамақ беретін басуда көп жоқ. Бізде соңықтың бәрі бар, бізде бар. Машина, 3 машина бар бізде. Тамақты апару келетін, банағыдай ыстық шкафтар деп айтады ғой, тамақ орналастыратын. Сондай үлкен-үлкен банағыдай оборудованиелер бар сондай. Көп компанияларда ондай жоқ. Күні-бүгін компанияда қанша адам қызмет істейді? Қазіргі уақытта бізде компанияда 30 адам жұмыс істейді, бірақ бізге банағы айтқандай 3000 адамды банағыдай ұйымдастыру үшін, 300 адамға қызмет көрсету үшін 30 адам ол өте аз. Сондықтан кейтеринг компаниясы сырттан банағыдай кісілерді тауып өзіміз тауып аламыз сол кісілерді. Жантүре, мынау жылжымалы қызмет көрсету саласында, әсіресе тамақтану қызмет саласында, мен енді мынау қазан ұстап отырған келіншектер біледі, үйде тамақ дайындағанда да бір дәмін келтіріп, суып кетпейтіндей қып, піскен тамақты езіліп кетпейтіндей қып, бір бабында беру керек қой қонаққа. Солай ғой. Мынау жылжымалы қызмет түрінде бұны сақтау өте қиын. Сіздің компанияның мінсіз қызметінің құпиясы неде? Жұмысын білетін аспазшы керек. Сосын екіншіден, қазір заманға сай көп ыстық шкафтар бар, ұстайтын, температураны ұстайтын нелер бар, анағыдай қондырғылар бар. Дегенмен, мынау қызмет көрсету саласында қателік кетпейді емес, 4 жылдың ішінде қателік болуы мүмкін иә адамда. Сондай сәттер болды ма, немесе сондай сәттерден қалай шықса болады? Бір тойда жас жұбайлар далаға шығып, салютты қарауға шыққан кезде біздің официанттар банағы біздің өзіміздің нормамыз бар, стандарт дейтін бар, норма дейтін бар. Адам тұрған кезде біз посудың жалу керекпіз. Сол кезде бір-бірімізді түсінбей қалдық. Бізге айтпай жас жұбайлар қонақтардың бәрі далаға шығып, салютты қараған кезде біз залдың бәрін жинаттық. Сол алар ішке қайтан кірген кезде солдың ішінде ештеңе болды. Сол енді бұл жағдайдан қалай шықтыңыздар? Енді бастысы банағы заказшықпен банағы келіскен адаммен қарсыласуға болмайды. Кешірім сұрап, не болса да кешірім сұрап, бұдан былай қайталанбайды деп, бір өз жағынан бір сыйлық болсын, сондай бір сыйлықпен беріп құтылып дұрыс деп ойлаймын. Себебі қарсыласқаннан ондай пайда болмайды. Сервис жағында ондай ешқашан дұрыс деп ойламаймын. Сізден кеңес сұраса, не дер едіңіз? Осы кәсіппен айналысуға кеңес берер ме едіңіз? Иә, әрине. Бұл кеңес өте қызық кеңес. Себебі күн сайын біз жаңа адамдармен танысамыз. Тамақ саласы, тамақ дейтін ешқашан модадан кетпейтін, енді өзіңіз білесіз. Әрдайым сұраныс болатын. Өз пікірімен, өз ойымен істеген дұрыс деп ойлаймын. Себебі жан жақтан адамдар келіп, мынау дұрыс емес, сен мынаны былай істеу керек деп айтып кететін адамдар көп.
Бірақ бұл сала өте қызық сала. Түрлі сындар айтылып жатыр, осындай қателіктер кетті, енді осымен тоқтатай қояйын деген ой болды, сондай сәттер болды ма сіздің басыңызда? Кейде болады уақыттар, бір үлкен бір проектке біз өзіміз салсамыз, солармен жұмыс істеп бастаймыз, сөйлесіп бастаймыз, анаған қажетті тағамдарды аласыздар, азаматтарды қызметке шақырасыздар. Соның бәрін ұйымдастырып, бәрін дайындап алып келген кезде сондай бір соны манағы телефон шалу керек бізге, осылай да осылай, сіздер болмайтын болып шықсыңдар, неге деп сұрақ қойған кезде жоғарыдан сондай бір теле тапсырма түсті, енді осыдан кешірім сұраймын деп кетіп қалған уақыттарда, сол уақыттарда мен өте өзім қапа болдым. Неге неліктен олай, неге неліктен Қазақстанда сондай бір кісінің ойы, бір кісінің бір сондай бір айта банағыдай ойының кесірінен солай біз бүкіл командамызбен, бүкіл тамақтармен дайын тұрған адамдар неге біз солай кетіп қалуымыз керек деп сондай ойлар болды. Өте ренжіп, өте қапа болған кездер болды. Сол уақытта менің өзім бана жолдастарым көп білем, осындай істердің кесірінен шетелге кетіп жатыр. Мен кететін болсам, мен сияқты менің ойыммен жүрген адамдар, олар да кететін болса, Қазақстанда ешкім Қазақстан дамуына ешкім банағыдай үлес қоспайды деп ойладым. Сосын бір жағынан өзім ойладым, енді не болса да Қазақстанды дамыту керек, ресторан саласын дамыту керек, сервисті дамыту керек. Кейтеринг маманы болу үшін немесе осы бизнесті ашу үшін арнайы білім талап етіле ме? Әрине. Кейтеринг дейтін банағы бизнес, сондай іс негізі Европада пайда болған. Енді сол жақтан пайда болғасын, білімді сол жақтан алу керек. Қай жақтан басталды, сол жақтан білім алу. Енді біздің көршілерімізде Ресейде де оған үйретеді. Кейтеринг. Жалпы бұл кәсіппен айналысқысы келетін адам нені білу керек? Немесе қандай қателіктерге ұрынбау керек? Кейтерингті бастау үшін ең бірінші ресторанмен жақын болу керек. Енді бағанағыдай бәрін білу үшін мен өз жағымнан айта кететін, мен өзім бағанағы официанттан бастадым. Себебі бағанағы кішкентай осындай мелочьтерден басталады ғой. Тамақты қалай беру, қалай алу, адамның бір қызмет көрсету әдебін. Иә, қызмет көрсету әдебін білу керек. Нарықты көріп біліп жүрсіз, иә? Қайда ненің сұраныс барын білесіз. Қолыңызға қомақты қаражат берсе, қандай кәсіп бастауға ниет қылар едіңіз? Немесе бізге қазір жетіспейтіні қандай бизнес түрі? Мен ойымша, менде алда жоспарда енді химиялық тазарту киімді. Сол деп ойлаймын, сол салаға, бизнесқа қаржын бөлсем ба деп ойлаймын. Сіздің тәжірибе бизнесте табанды болу керек екенін үйретті, иә? Тағы қандай қасиеттерге үйреттің? Қай жерде қалай өзін көрсету керек, қандай жауапқа қалай жауап беру керек, кейде алдау керек, кейде сулау керек деген сияқты сондай кездер болды. Ондай да бола ма? Иә, сондай. Енді адаммен сөйлескесін, адамның түрі бар. Адам тұтынушының көңілін табу керек, тұтынушыға орай икемделе білу керек дейсіз ғой. Иә. Астана мен Алматыда негізі ресторан саласы, ресторан бизнесі жақсы деп айтуға болады, бірақ өте жақсы емес, бірақ жақсы деп айтуға болады, бірақ басқа қалаларда әлі дамымаған. Сондықтан мен ойымша сол қалған қалаларды дамытуға үлес қосам деп ойлаймын. Көп салада қызмет көрсететін бір корпорацияны басқарғыңыз келеді ғой. Алла бұйырса. Ендеше ойлаған мақсат мүдделеріңіз жүзеге асуына шын жүректен тілектеспіз, Жантөре. Мынау Әбу Насыр әл-Фарабидің керемет сөзі бар. Талаптылық тәжі табандылық деген. Ендеше бүгінгі сұхбатты түйіндей келе де біздің айтарымыз табыстылықтың тәжі табандылық. Табыс осылай келеді. Эфирде жүздескенше.